Қарашық жарық сәулесінің қажетті мөлшерде көзге жетуін бақылайды. Жарық қатты болғанда қарашықтың диаметрі кішірейеді, ал қараңғы болғанда қарашық керісінше үлкейеді. Бұл рефлекстік әрекетті еш басқара алмаймыз. Көздің қарашығы кейбір жағдайларда ғана үлкейе алады. Яғни көзді тексеру кезінде көздің тамшыларын тамызған кезде. Көздің қарашығы негізінде қара нүкте ретінде көрінеді. Себебі жарықтың сәулесі көзге енген соң қайтып шағылса алмайды. Қараңғы болғанда қарашық ұлғаяды. Егер сол мезетте камераның жарқылы болса, онда көздің қарашығында кішірейу үшін аз уақыт болады. Сондықтан да көз торынан шағылысқан сәулелер көздің қарашығы арқылы шығып кете алады. Бұл қызыл көз әсеріне әкеп соғады. Бұл әсерді алдын алу үшін түсірілім жасау кезіндегі алғашқы жарқылдан соң келесі бірнеше жарқыл болуы тиіс. Бұл ағаштан шағылған жарық сәулелері көзге түседі, және ол жерде қасан қабықтан шағылады. Одан кейін көз бұршағынан өтіп сынған соң, шыны тәрізді денеден өтіп, көз торламасына жетеді. Көз торламасында дененің кескіні құрастырылған соң, дененің шын кескіні пайда болады. Осылайша денелерді әр түрлі қашықтықтан бақылай аламыз. Көздің оптикалық күші өзгерісті қажет етеді. Сондықтан да денеге қараған кезде көзге, яғни көз бұршағына жақын орналасқан бұлшық еттер қысылып, өзінің оптикалық күшін ұлғайтады. Алыста орналасқан денеге қараған кезде көздің бұлшық еттері босайды және көз бұршағы жұқаланады. Бұл қабілетті, яғни әртүрлі қашықтықта орналасқан денелерді көруді көздің дағдылануы дейді. Көздің тұмсығырайуы қасан қабық пен тор арасындағы қашықтық кіші екенін білдіреді. Жақын заттан таралған сәулелер торламада пайда болмайды және пайда болған кескін лездік болмайды. Ұқсас мәселе дұрыс формадағы көзде оптикалық жүйе күші тым кіші болған кезде пайда болады. Бұл жағдайда мәселе гиперметропия немесе алыстан көргіштік деген атпен танымал. Гиперметропияға ұшыраған адамдар жақындағы заттарды анық көрмейді, сондықтан олар әсіресе жазуларды оқыған кезде қиналады. Олар кітап оқығысы келген кезде кітапты минимум 25 сантиметр қашықтықта ұстауы қажет. Бірақ та бұл адамдар алыстағы заттарды және ландшафты анық көре алады. Сондықтан біз оларды алыстан көргіштерге жатқызамыз. Көздің кең ашылуы қасан қабық пен торлама арасындағы қашықтық тым ұзын екенін білдіреді. Алыстағы заттардан шыққан сәулелер торламаға түспейді және алынған кескін тағы да анық көрінбейді. Дәл осындай қиындық дұрыс пішінді көздегі оптикалық жүйе күші тым жоғары болған кезде байқалады. Бұл миопия немесе жақыннан көргіштік деген атаумен белгілі. Мұндай белгілер бар адамдар алыстағы заттарды анық көрмейді, сондықтан олар ландшафты көрумен көлік айдауда қиналады. Бірақ олар жақындағы заттарды анық көре алатындықтан оларды жақыннан көргіштер дейді. Жарық көзге келіп түскеннен кейін қасан қабықтан көздің камералары көз бұршағы шыны тәрізді дене арқылы өтеді. Көз бұршағынан жарық шыны тәрізді дене арқылы өтіп, торлы қабықшаға түседі. Ол жерде көріп тұрған заттың теріс және кішірейтілген бейнесі айқын бейнеленеді.